Тұрмыстағы зорлық-зомбылық бойынша енді шағым түспесе де полиция іс қозғай алады. Бірінші шілдеден бастап заңға осындай өзгеріс енеді. Өйткені соңғы уақытта әйелін ұратындар көбейген. Мәселен, 2017 жылдан бері жылына тіркелетін зорлық-зомбылық деректері бұрынғыдан 3 есеге өскен. Өйткені сол жылы мұндай істер әкімшілік кодекске ауыстырылған еді. Яғни агрессорлар айыппұлмен құтылатын болды. Аптада осы мәселені 2 ай бұрын көтергенде заңгер Айман Омарова жаза жеңіл болғасын көп келінше күйеуінің үстінен арыз жазуға қорқат, яғни заңдағы осы олқылық мұндай оқиғаның көбеюіне себеп деген еді. Мына зорлық болған кезде елден сондай қолхат алады да, ешқашанда жаңағыдай жалған көрсетім бермеймін деп те сөйтеді. Арызда сондай жауапкершілігі бар да. Енді көп әйел біледі ғой, өтіп кеткен мысалы кейбірі дәлелдей алмай қалса, сон жауапкершілік бар деп көп бермей, көп әйел жазбайды. Негізінде ол да дұрыс емес. Тергеу барысында тергеуші дұрыс тергемейді, немесе квалификациясы төмен болады, соның істі жабады ғой. Сол кезде жәбірленуші тарапынан жалған арыз болды деп шыға келеді. Енді әйеліне қол көтеретіндер үстінен анонимді түрде арыз жазуға болады. Хаттама толтыру үшін куәгердің, көршілердің айғақтары, бейнебақылау жазбалары жеткілікті. Сондай-ақ, бірінші шілдеден бастап тараптарды қайта татуластыру мүмкіндігі де болмайды. Өйткені қазір мұндай істердің жартысы татуласумен аяқталып, сотқа жетпей жатыр екен. Бұндай жағдайлар көбіне агрессордың сонымен қатар оның туыстарының сендіруі мен қысымымен орын алады. Мысалы, жыл басынан бері тұрмыстық зорлық-зомбылықтың 5000 фактісі осы негіздер бойынша тоқтатылды. Енді бірінші шілдеден бастап сотта бір рет қана татуласуға мүмкіндік болады. Тағы бір өзгеріс, бұдан былай отбасында зорлық-зомбылық жасағандар үйінен күшпен шығарылуы мүмкін. Өйткені қазір әйелдер күйеуінен қорқып, балаларын ертіп қашуға мәжбүр. Жаза осылай күшейтіліп жатыр. Бірақ бұл мәселені түбегейлі шеше ала ма? Біз салдармен ғана күресіп отырған жоқпыз ба? Тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың себептері қандай? Амангелді Сейтханның зерттеуі. Қазақстанда тұрмыстық зорлық-зомбылықтан жылына 400 әйел қайтыс болады. Мұндай деректі әйелдер құқығын қорғайтын ұйымдардың көбі келтіріп жүр. Яғни күніне кемі бір әйел. Ал ішкі істер министрлігінің дерегінше жыл басына бері 35000-нан астам шағым түскен. Күніне орта есеппен 230-дан асады. Бұл тек полицияға шағымданғандар ғана. Ал біздің білмейтініміз қанша? Әр жыл сайын 110 мыңнан астам 102 пультіне хабарлама түседі. 3 хабарламаның бірі сотқа дейін жетеді. 6 хабарламаның бірінен ғана әкімшілік қамауға алынады. Биылғы жылы әкімшілік жауапкершілікке 6000 құқық бұзушы тартылды. 300 агрессор қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Алайда көп жағдайда жәбірленушілер полиция қызметкерлері келгеннен кейін іс қозғауға арыз жазудан бас тартады. Ал арыз жазылмаса полиция жазаламайды. Сөйтіп күш көрсетушілердің 80% құтылып кетеді. Жанжалдардың 12% қайталанады. Әйелін бірінші рет ұрған жағдайда тек предупреждение береді. Сондықтан ондай адамдар өзінің жауапқа тартылмағандығын сезіп, әрі қарай зорлық-зомбылық жасай береді. Некеден 3-4 айдан кейін басталды. Содан кішкене бір шапалақ кетті. Содан кейін көндік ол мән бермедім басында. Стаканды лақтырып жіберу, жол қуыру, қол көтеру деген. Бұл келіншек күйеуімен 10 жыл отасқан, жолдасы ай сайын қол көтерген. Кес алма, зиян келді. Қазір мен кішкене ашуланып жатса, давлением түсіп кетеді. Біз көп сөйлесе алмайтын болып кеттік артында. Сөйлеспегенде менің өзім сөйлеуден қалдым. Ол айтты, маған артық әңгіме айтпа, менің айтқаным болады деді. Жылына 1500 адам кеп көмекке жүгінеді. Оның ішінде 400-і осы зорлық-зомбылық көргендер, дағдарыс орталығына мұқтаж әйелдер. Күйеуім, сен де қателігің, сен тілің ашты, сенікі дұрыс емес деп айтады. Менің разылығымды ал. Күйеуім не айтады, соны істе дейді. Мен күйеуімнің разылығын аламын деп 11 жылдан бері ала алмадым.
кейбір кезде біреулер мен өмірімде ондай болмаған деп оны жоққа шығарады, басқалар әйелдердің басына жауапкершілікті салады, өзі тапқан шығар, тілінен тапқан шығар деп. Бірақ бұл кездерде біз түсінуіміз керек, біз Қазақстан зайырлы мемлекетпіз, бізде заң бар, заң бойынша ешкімді ұруға құқы жоқ. Құқық қорғаушылар патриархал қоғам барлығына әйелді кінәлауға бейім. Қазақстан қоғамында да ер адамды ақтап алу басым деген ойда. Бұл тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың бір себебі, басқа себебі де көп. Ең біріншіден ол социалдық жағдай, сосын көп сондай зорлық-зомбылық жасайтын адамдар өздері сондай отбасыда өскен. Мысалы, әйелде 5 баласы бар, 4 баласы бар. Өздері тұрады бір 50 квадрат жерде. Сон келетті айтады, үй шашылып жатыр, бұғыватыр, анау сүйтіліватыр, содан келетті әйелдің төпіш дейді. Әр аймақта себеп әр түрлі. Мысалы, оңтүстікте ер адам өзін осылай ұстау керек деген түсінік бар. Одан бөлік туыстары араласып, ер адамға қысым көрсетеді. Ал біздің Қарағандыдағы орталыққа келіп жатқандардың себебі әлеуметтік мәселе. Соған шыдамай ішімдікке салынып кеткендер. Осы себепті ажырасу да көбейген. Осы аптада полиция қызметкері Қазақстанда әрбір үшінші отбасы ажырасады деген дерек айтты. Бірақ саланы зерттеушілер пікірінше, көп келінші күйеуінің ұрғанына төзіп жүре береді. Бывает, когда женщина созависима от мужчины. Кей әйелдер бағынышты болады. Олар оны махаббат деп ойлап, өзін құрбан етеді. Балаларына не болса да бәрібір. Әкесі ұрса да, ол әйел сонда да онымен бірге қалады. Бұл сол әйелдің бала кезде ата-анасының махаббатын алмағанын, махаббат туралы дұрыс түсіністікпен өспегенін көрсетеді. Мен бұндай отаққа көп түстім. Қаншама әйелді көрдім. Ешкімге ештеңе айта алмаймын, басына келгенде түсінеді. Ер азамат біраз ойласа екен деймін. Қылмыс жасаған еркектер, олармен ешқандай жұмыс жасалмайды. Оны бір шешімі бар, ол Америка Құрама Штаттарында, Европада бар опыт. Психокоррекцияға жіберу еркек адамды, ол жерде себептерін табады. Неге ол агрессор, қандай жағдай оған туындады, содан кейін ол адамды емдейді. Оны іске асыруға біраз қаржы-қаражат керек, өйткен және тағы біздің ер кісілердің өздерінде бір кішкене талап болу керек та, мен өзгергім келеді деген. Өйткені қазіргі кезде сот бабымен немесе тағы басқа үкіммен оларды біз мәжбүрлі ала алмаймыз. Мәселен, біз қазір оның тек салдарымен күресіп жатырмыз. Полицейлердің құрбандармен қарым-қатынас жасауға тыйым салу шараларын қолдануы, әсіресе қамауға алу, ерлі-зайыптылар арасындағы шиеленісті одан әрі ушықтырады. Дағдарыс орталықтарының дерегінше, онда көмек алушылардың 70%-ы балалар, яғни әр әйелдің қасында 2-3 баладан еріп жүреді. Олардың кінәсіне кішкентайынан тұрмыстағы зорлық-зомбылықты көріп өскен балалардың ертеңіне болмақ. Аманкелді Сейітхан, Айдос Тұрғын, Апта.